Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Елорда маңындағы ауыл тұрғындары жолдың сапасы көңіл көншітпейтінін айтып шағымдануда. Айтуларынша түйткіл жыл сайын жөндеу жүргізілгеніне қарамастан шешілмей келеді. Бұл туралы бірер минуттан соң мен Салтанат Нысанбек әңгімелеймін. Жаңа оқу жылында балалар қашықтықтан оқуға дайын ба? Онлайн білім алу процесі қалай жүрмек? Оқушылар техникалық құралдармен жабдықталған ба? Толығырақ мен Наскен Еркін сәлден соң айтатын боламын. Соңғы айда ескі көліктерді тапсырушылардың саны артқан. Жарамсыз көлігіңізді өткізіп, жаңасын алуға болатынын білесіз бе? Ол қалай жүзеге асады? Мен ұлағат арғын толықтырып айтамын. Елде сыбайлас жемқорлық жағдайларының саны әлі де азаймай тұр. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев осы түйткілге арналған кеңесте осындай баға берді. Мемлекет басшысы азаматтардың табысы азайып, экономиканы қолдауға бағытталған қаржыны жымқыру тәуекелі артқан пандемия кезінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейту қажеттігін атап өтті. Халық әлдебір шенеуніктің немесе басшының жай жауапкершілікке тартылғанын көріп қана қоймай, ол жұмыс істеген мемлекеттік мекемеде енді мұндай жағдайдың қайталанбайтынын дәлелдейді. Түбегейлі өзгерістердің орын алғанына куә болуы керек. Әзірге мен мұндай кешенді және түбегейлі жұмысты көріп отырған жоқпын. Шенеуніктер шеңбер жасап, бірінен кейін бір ауысып жатыр. Ал жүйелі проблемалар шешілмеген күйі тұр, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Президент сыбайлас жемқорлықпен күрес қызметінің барлық бағыттағы жұмыстарына жаңа серпін беру керек деп санайды. Жемқорлыққа қарсы белсенді күрестің соңы науқаншылыққа ұласып кетпеу керектігін айтты. Бас прокуратура кәсіпкерлерді дәлелсіз қылмыстық қудалау фактілеріне жол бермеуі керек деп тапсырды. Бұған қоса сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің барлық салалары бойынша қатаң қоғамдық бақылау жүргізілуі тиіс деді. Қазақстанда фармацевтика өнеркәсібін дамыту бағдарламасы қабылданады. Ол туралы еліміздің премьер-министрі Асқар Маминнің Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында фармацевтика өнеркәсібінің даму мәселелері жөнінде кеңесте талқыланды. Биылғы 7 айдың қорытындысы бойынша пандемия кезінде фармацевтика кәсіпорындарының өндіріс көлемі 23,2%-ға, яғни 70,2 миллиард теңгеге дейін артты. Салада 96 кәсіпорын жұмыс істейді. Үкімет басшысы отандық дәрі-дәрмек нарығында халыққа қол жетімді пен сапаны, ал бизнес үшін тиімділікті қамтамасыз ететін оңтайлы бағалар белгіленуі тиіс екенін атап өтті. Сонымен қатар медициналық маскалар мен басқа да жеке қорғаныш құралдарын өндіру стандарттарын бекітуді тапсырды. Қазақстанның фармацевтика индустриясы Алматы, Шымкент қалалары мен Алматы және Қарағанды облыстарында қарқынды дамуда деп атап өтілді кеңесте. Кепілдендірілген тегін медициналық көмек аясында бүгінгі күні бірыңғай дистрибьютор жеткізетін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі шешілген. Бізде стационарларда бір айлық қор бар. Сонымен қатар амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамту проблемасы да жоқ. Коронавирустың екінші толқынына 2 айлық резерв жасақталды. Нарықтағы бөлшектік саудада жағдайды тұрақтандыру үшін арнайы борт ұйымдастырылып, шетелдерден препараттар жеткізілді. Бүгін еліміздің ұстаздар қауымы жаңа оқу жылына дайындық жұмыстарына байланысты бірінші рет педагогикалық кеңес өткізді. Әр қалада ұйымдастырылған жиын онлайн форматта жүргізілді. Мектеп директорлары ұжымдағы мұғалімдерге қашықтан оқытудың қыр-сырын түсіндіріп, биылғы оқу үдерісі қалай жүзеге асатынын талқылады. Толығырақ Наскен Еркін тарқатсын. Жаңа оқу жылына қатысты сұрақтарды талқылау үшін бүгін елімізде ұстаздар кеңесі өтті. Нұрсұлтан қаласында орналасқан нөмірі 54-ші мектеп-лицейінің мұғалімдері де кеңес ұйымдастырып, оқу жылында атқарылатын бірқатар мәселелерді талқылады. Биыл бұл мектепте 2800-ден астам оқушы білім алмақ, бірақ қыркүйекте сөмке асынып, сабаққа баратын балалар енді үйде отырып қашықтан білім алатын болады. Бұл форматқа 5-ші және 11-ші сынып аралығындағы оқушылар көшеді. Ал бастауыш сыныптар үшін 15 оқушыдан құрылатын кезекші топтар қарастырылмақ. Бұл топтарға балаларды жіберу-жібермеуді ата-аналар өздері шешеді. Бұл кезекші топтарда бізде қазіргі таңда ұйымдастырылу барлық мектептегі қажетті белгілерді белгілеп қойдық. Жаңағыдай қашықты сақтап жүру болсын, мектепте қашықты сақтау мәселесі болсын, осының барлығын біз жаңағыдай белгілерін қойдық. Қазіргі таңда мектебімізде үш кіреберіс арқылы оқушылар кіретін болады, бөлініп. Бұдан бөлек 5-ші және 11-ші сыныптар бізде барлығы толықтай қашықтан білім беру форматында оқиды. Ал Алматыдағы нөмірі 95-ші жалпы білім беретін мектептің табалдырығын биыл алғаш аттайтын 160 балдырған үшін кезекші топтар болмайды. Бұл мектепте 1-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін қашықтан оқитын болады. Сондай-ақ мектептер оқушыларды техникалық жабдықтармен, яғни компьютер, планшет, роутер сияқты құрылғылармен қамтуды қолға алған.
Қаладағы мектептер қашықтан оқыту жүйесіне дайындығын пысықтап жатыр. Мәселен, мына мектеп қашықтан оқыту үшін 41 ноутбук сатып алған, тағы 65 компьютерді алуды жоспарлап қойыпты. Сондай-ақ 40-қа жуық планшет қайтарымсыз түрде берілетін көрінеді. Мұның бәрі оқушыларға ертеңнен бастап үлестірілмек. Осылайша нөмірі 95-ші жалпы білім беретін мектеп 217 отбасыны компьютермен жабдықтамақ. Сонымен қатар онлайн сабақтарды Zoom, Microsoft Teams, Sphere сынды арнайы платформаларда өткізбек. Біз өткен оқу жылының 4-90-ында көбіне WhatsApp қосымшасы арқылы байланысып сабақ берген едік. Себебі ол кезде ұстаздардың дәрістері видео арқылы өткізуге мүмкіншіліктері болмады. Енді ұстаз да, оқушылар да бірін-бірі көріп отыру үшін осындай платформалардың маңызы арта түсті. Әсіресе бақылау жұмыстарын алған кезде таптырмайтын дүние болмақ. Өйткені мұғалім баланың тапсырмаларды өз орындап отырғанын бақылай алады. Биыл Алматы қаласы бойынша 275 мыңдай оқушы мектептерде білім алады. 30 мың мыңдай бала бірінші сыныпқа барады. 75 мыңнан астам отбасы мен 2 мыңдай мұғалім компьютермен қамтылады. Мұғалімдер онлайн сабақтарды қажет болған жағдайда санитария нормаларын сақтай отырып, мектепке келіп сабақ жүргізуіне болады. Жалпы ұстаздар қауымы қашықтан оқуға сақадай саймыз деп отыр. Назген Еркін, Асылбек Тойбек, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Алматыда 15 мыңнан астам мұғалім балаларды қашықтан оқыту үшін білімін шыңдап, техникалық сауаттылығын артырды. Енді жаңа оқу жылына дейін 2 мыңдай ұстазға компьютер берілмек. Ал үй жағдайында оқытуға мүмкіндігі жоқ мұғалімдерге мектепке келіп онлайн білім беруге рұқсат етілген. Бұл туралы қалалық білім басқармасының басшысы Ләззат Жылқыбаев айтты. Сонымен қатар қолжетімді интернет желісіне де баса назар аударылған. Қалада ұялы телефон байланысы нашар, тіпті ғаламтор жүйесі тартпайтын 46 нүкте анықталған. Осы мәселе төңірегінде байланыс операторлар мен оқушылар және мұғалімдер үшін қол жетімді білім тарифі іске қосылады. Айта өту керек, биыл шамамен 30 мың алматылық бүлдіршін бірінші сыныпқа барады. Оқушы санының артуына байланысты мегаполисте қыркүйектен бастап жаңа 2 білім ұясы пайдалануға беріледі. Жаңа оқу жылында қаламыздың орта білім беру ұйымдарының желісіне жаңа объектілер қосылады. Бірінші қыркүйектен бастап, қазіргі таңда Алматы қаласында 205 мемлекеттік мектеп жұмыс істейді, 61 жеке меншік жұмыс істейді. Бірінші қыркүйекте қосымша 2 мектеп іске қосылатын болады. Бұл Әуезов ауданындағы, Мамыр шағын ауданындағы 1200 орындық жаңа мектеп, және де Түрксіб ауданындағы, Нұршашқан шағын ауданындағы 600 орындық жаңа мектеп. Сондай-ақ қаладағы компьютерге мұқтаж жандарға тиісті техниканы бөліп беру мәселесі жіті бақылауда. Ол үшін жергілікті білім басқармасының жанынан қалалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті, Алматы адалдық алаңы және саналы ұрпақ ұйымдарынан тұратын арнайы комиссия құрылған. Одан бөлек әрбір білім ордасындағы қаржының қайда жұмсалып жатқанын publicbudget.kz сайтынан көруге болады. Мектептердегі жөндеу жұмыстары мен материалдық шығын үшін ата-аналардан бір тиын да алынбау керек, дейді комиссия мүшесі. Арнайы мына білім басқармасының жанынан комиссия құрылды. Сол комиссияның біз мүшесі болып ендік. Ол неге еніп отырмыз? Осы қоғамдық бақылау болсын, әділдік болсын, жаңағы мөдірлік болсын деген мақсатпен осы жұмысқа да біз мына білім саласында атқарылып жатқан жұмыстың бәріне де қатысамыз. Алдағы уақытта мына өткізілетін ата-аналар жиналысына да қатысамыз. Жылда бетін жылтыратып қояды әдемілеп, алайда мәселе шешілмейді. Елорда маңындағы Қосшы ауылының тұрғындары жолдарға жүргізілетін жөндеу жұмыстарының сапасыз екенін айтып шағымдануда. Айтуларынша 8 жыл бойы жөндеу жүргізілгенімен түйткіл шешілер емес. Әсіресе жаңбырлы күндері шұрық тесік, шұңқыр жолдарға су толып апаттық жағдайлар туындайды. Тұрғындардың өкпе назын елордалық тілші Салтанат Нысанбек тыңдап қайтты. Лесная поляна мне. Әлгінде 1 сағат жауған жаңбырдан осындай су басып кетті. Бұл Қосшы ауылындағы Лесная поляна тұрғын үй алабының тұрғындары түсірген бейне. Айтуларынша олар әр жаңбыр жауған сайын мұндай жағдайға душар болады. Құдды бір кемемен су бетінде жүзгендейміз, дейді. Қосшы ауылының тұрғыны Ержан Әріпжанов күн сайын осы жолмен қалаға қатынайды. Әбден жауыр болған түйткіл мезі қылған айтады. Шұрық тесік жолдың салдарынан көлігі бұзылып, оны жөндеу қалтаны қағатын жеткізді. Ойқы-шойқы жолдың мәселесі шешілмей келе жатқанына осымен 8-ші жыл болды. Осы Лесная поляның адамдары шығып, қанчыре шығып айтылды, акиматта да айтылады. Бірақ жасалды деп айтады, бірақ та осының сыртынан жамай салады. Су ағарлар керек,
ондай нәрсе жоқ бізде. Жамырдың кезінде мына жерде көл бола жүре алмаймыз машинамен. Жартысына дейін келеді су. Дөңгелектері жарылып, не болмаса жаңа ходовкамыздың бәрі осы жерде осы жолмен жүргеннен бұзылады. Жыл сайын жөндейміз. Қанша ақшасыңыз сол ремонттың? 50-60 мың, 80 мыңға дейін барады. Қосшылықтар бұл жолмен әсіресе көктем мен күздің жаңбырлы күндерінде жүру қиылға соғатынын айтады. Бешеден келетін судың салдарынан көрінбейтін шұңқырларға түсіп кетіп, көліктерін қиратып жатады. Талуларда айналып өтпекші болып, қарсы бағытқа шыққандықтан апаттық жағдайлар жиі орын алатын көрінеді. Аварияда да көп болды осы жерде. Мысалы бір-бірінен бетіп ана шұңқырдан қашамыз дейді да, мен өзім бір-екі рет сондай оқиға болды, өткен жыл бір болды. Осы неде көктемде бір март айында, наурыз айында болды. Мы вот только что видели. Очень даже нравится. Ходовку оставить можно здесь. Сапасы өте нашар. Жай одан аяғын сындырып алады. Жаман. Мына жерде су өтін тағы. Машинаның ішіне кіретін. Ойбай жаңбыр жауғанда ештеңе көрінбейді. Дөңгелегіміз жолынып жатыр. Күні неден шықпаймыз? Естудан шықпаймыз. Аудандық жолаушылар тасымалы және автокөлік жолдары бөлімінің өкілдері аталған аумақ оларға биыл ғана өткенін айтады. Бірақ барлық олқылықтар жуырда ретке келтіріледі деп сендірді. Лесная поляна тұрғын үй алабындағы жолдарды бізге тек биыл берді. Сондықтан қандай да бір жөндеу жүргізуге қаражат қарастырылмайды. Ол жерде 2018 жылы жол төсеу жұмыстары жүргізілген, алайда нысан әлі қолданысқа берілмеді. Сондықтан кепілдікті кезең басталмады. Мердігер биылғы қыркүйекте аталған жердегі мәселені шешуі керек. Алайда Лесная поляна тұрғын үй алабындағы барлық жолдарды күрделі жөндеу жұмыстары тек 2 жылдан кейін жүргізіледі деп жеткізді құзырлы орган маманы. Ал түйткіл шешілгенше ауыл тұрғындары қоғамдық көлікке міну үшін тас жолға дейін батпақ езуге мәжбүр. Себебі жаңбырлы күндері автобустар аталған тұрғын үй алабына қатынамайды. Сұлтан Сәмбек, Нұрлан Өтеген, Ботагөз Есланқызы, Алматы телеарнасы, Нұр Сұлтан. Елімізде бір тәулікте коронавирус белгісі бар пневмонияға 1081 адам шалдығып, 11 науқас індеттен мерт болды. Жалпы елде коронавирустан айыққандар саны 86286-ға жетіпті. Оның 10415-і Нұрсұлтанда болса, Алматыда 11935 науқас аурудан құлан таза жазылып шықты. Ал Шымкентте бұл көрсеткіш 4325. Жалпы 103571 адам инфекция жұқтырған. Өкінішке қарай 1446 отандасымыз аурудан көз жұмды. Қадірлі көрермендер, карантин талаптарының жеңілдегеніне қарамастан, әрбірімізге коронавирус шықтырудан барынша сақ болған абзал. Босаңсуға әлі ерте. Індеттің алдын алу шараларына бейжай қарамай, сыртқа шыққанда маска тағып жүріңіздер. Бойыңыздан қандай да бір ауру белгілері байқалса, дәрілерді тек дәрігер кеңесімен қабылдағаныңыз жөн. Хабарымызды жалғастырамыз. Медеу ауданында жеміс ағаштары заңсыз кесіліп жатыр. Экологтар осылай деп дабыл қағуда. Олардың сөзінше құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде жайқалып тұрған бірнеше мың тал сүрілген. Ал экологтардың Медеу аудандық әкімдігіне жолдаған сұрақтарын жергілікті билік өкілдері жауапсыз қалдырыпты. Толығырақ тілші тарқатады. Вершина города, можно сказать. Бұл жерді қаланың ең биік нүктесі деп те айтуға болады. Мұнда жайқалған жасыл желек болатын. Серуендеуге арналған жолдар да бар еді. Біз жиі осында келіп, таза ауамен тыныстап, әсем қаланы тамашалайтынбыз. Қала тұрғыны Татьяна Пельпани бұл маңның қандай көрікті екенін осылай күрсініп суреттеді. Кесілген ағаштар мен шаңы шыққан топырақты көргенде көзіме жас келді дейді. Көктөбе маңындағы белгісіз құрылыс жұмыстары кезінде мыңдаған алма мен өрік ағаштары заңсыз кесілген. Тұрғындар серуендейтін тау маңын негізсіз қопарып жатыр дейді экологтар. Онда жер иесі де мердігер компания өкілі де табылмады. Шырылдап жүрген баяғы сол экологтар. Олар тіпті сар топырақта жауын шашын кезінде балшық болып қалаға ағады ма деп қорқады. У нас это плавучий грунт. Мұндағы топырақтар тұрақсыз. Егер сел жүретін болса, бәрі қалаға ағады. Оның алдына бетон қорғаныстар қойғанымен ол көмектеспейді. Тағы бір айта кетерлігі, алдағы уақытта үлкен қоршаулар қойылып, серуендеушілерге кіруге рұқсат берілмейді. Біздің таза ауа жұтатын жеріміз қалмай барады. Ал қалалық жасыл экономика басқармасының өкілдері мұндағы ағаштарға кесуге рұқсат берілген жоқ деп отыр. Сондықтан алдағы уақытта жауапты мамандармен бірлесіп, тексеріс жұмыстары жүргізілетіндігін айтты. Заң бұзғандар міндетті түрде жауапкершілікке тартылады деп сендірді жасыл экономика басқармасының бас маманы. Вырубку зеленых насаждений
Жасыл желектерді заңсыз кескендер өтемақы ретінде ағаштарды қайта отырғызуы қажет. Және әкімшілік айыппұл төлейді. Ол жердің иесі немесе құрылыс жүргізіп жатқан мердігер компания болуы мүмкін. Оны полиция басқармасымен және қалалық сәулет және қала құрылысы басқармасы бірлесіп анықтайтын боламыз. Кесілген ағаштардың санына қарай заң бұзғандар қылмыстық жауапкершілікке де тартылуы мүмкін. Оларды міндетті түрде анықтаймыз деп сөз берді. Арнат Дүйсен, Ялқын Жана Шымжанов, Алматы телеарнасы. Соңғы айда жарамсыз ескі құсқы көлікті арнайы орталыққа келіп өткізетіндер қатар артқан. Бұрын еліміз бойынша бір айда 900 мың көлік тапсырылса, қазір бір аптада осынша темір тұлпар иесі орталыққа келіп өтініш беретін көрінеді. Елімізде ескі көлігін өткізіп, орнына су жаңа көлік алатын арнайы бағдарлама барын білесіз бе? Ол үшін не істеу керек? Ұлағат Арғын толығырақ айтады. Бұл қаскелеңдегі көлік құралдарын утилизациялайтын кәсіпорын. Осы жерде ескі құсқы темір терсектің түгел көзі жойылады. Арнайы текшелеп жиналған мына түйіншектер Қарағандыдағы зауытқа жіберіледі. Ол жақта түгі қалмай мыжылған темір тұлпарлар қайта өңделеді. Жигули, Москвич, Волга. Мұнда көліктердің неше түрлі маркасын байқауға болады. Мамандардың айтуынша жарамсыз көліктерді тапсырушылардың саны жыл санап артып келеді. Мәселен, менің артымда 40 шақты жарамсыз көлік жиналған. Бұлардың барлығы да бір күннің ішінде тапсырылған көліктер. Бүгінде елімізде әрісі бар, ұсағы бар 4 миллионнан астам автокөлік тіркелген болса, солардың тең жартысының орташа жасы 19 жылдан асады. Тағы 5 жылдан соң ескі көліктердің үлесі 70%-ға жетеді дейді мамандар. Олардың қауіпін айтпағанда, қоршаған ортаға тигізер залал орасан. Үкімет ескі көліктерді утилизациялау бағдарламасын қабылдаған содан. Қазіргі таңда біздер осы машина қабылдау барысында біздер екі карантиннен кейін екі айдың көлемінде біздер где-то бір мыңға жуық машина қабылдадық. Қазір бізде күніне 30-40 шақты машина келеді біздерге. Одан бері халықтың түсініп келген бойынша келіп жатыр халықтар көп. Ескіні жөндесең, есің кетеді дейді Талғар қаласының тұрғыны Талғат Капуров. Жигулиі қайта-қайта бұзылып, шығынға батыра берген соң одан құтылуды жөн санапты. Енді ол шамамен көліктің жағдайына қарай 150 мың мен 200 мың теңге аралығында өтемақы ала алады. Учеттан шығарып алып келдім машиналарды. Қазір договорға қол қоямын. Ақшасы екі күнде түседі. Біреу білсе, біреу білмес. Біздің елде ескі, жарамсыз көлігіңізді тапсырып, орнына жаңасын алатын арнайы бағдарлама бар. Яғни орталыққа тозған темір тұлпарыңызды апарып, орнына сертификат аласыз. Сол арқылы жеңілдікпен Қазақстанда құрастырылған су жаңа темір тұлпар тізгіндеуіңізге болады. Мақсат бір жағынан көпшілік көлігін жаңалайды, бір жағынан жарамсыз көлігін далаға тастамай, оны экологиялық орталыққа тапсырады. Ескі көліктерді жоюға тапсыру бағдарламасына маусым айынан бастап өзгеріс енгізілген болатын. Жеңіл автокөліктер бұрын 150 мың теңгеге қабылданса, қазір оның көлемі 200 мың теңгеге ұлғайды. Айта кету керек, пандемия кезінде көлік тапсырушылардың саны өсіп отыр. Әсіресе сертификаттан қарағанда ақшаға өткізушілердің қатары көп. Жалпы еліміз бойынша бүгінге дейін 141 мыңға жоқ ескі көлік қабылданған. Жыл басынан бері 10 мың көлік өткізілсе, олардың 8 мыңнан астамы жаңа көлік алуға сертификат иеленген. Сертификатта көрсетілген бағана көлік иесі жаңа тұлпар бағасынан шегертіп тастай алады. Ұлағат Арғын, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Алатау ауданындағы бұлақ көзі абаттандырылды. Халық бұған дейін су алу үшін сағаттап тұратын жердің жағдайы мүшкіл болған. Енді онда су жаңа орындықтар және спорт алаңқайы орнатылып құбырлар саны 5-ке дейін көбейген. Абаттандыру жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы арқылы шаһар басшысының тікелей тапсырмасымен жүзеге асырылған. 5 қосымша көзі судың қосылды. Оң жағын көріп отсаңыздар, асфальт жол салынып, жаяу жүргіншілер жайында тротуары түсіп, осы жер енді абаттандырылып жатыр. 30-40 жылдан бері жасалмаған заттар міне осы абаттандыру жұмыстары бүгін өтуде. Алатау ауданының тұрғындары ғана емес, қала халқы тіршілік көзін алатын жердің жақсарғаны көпшілік көңілінен шықты. Олар өз кезегінде қала басшылығы мен аудан әкімдігіне ризашылықтарын білдіруде. Бұрынға қарағанда мына жер әлде қайда жақсы жасалды, елге кішкене ыңғайлы бола бастады. Сондықтан енді осы Алатау ауданының бүкіл қаланың әкімшілігіне біз рахмет айтамыз. Осындай жұмыстарды халықтың игілігі үшін істей беру керек. Жақсы, рахмет айтамыз. Халыққа шамалы болса да жақсылық жасап жатыр екен. То, что власти Алатауского района создали для народа, это очень прекрасно. Потому что раньше люди хаотично набирали воду в непогоду, в дождливую, холод, гололед здесь был.
Алматыда Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен мектепке жол акциясы басталды. Шараға бас партияның мүшелері атсалысып жатыр. Бүгін қаладағы зауыттардың бірі 3 мектептің 200 жағдайы төмен отбасына құны қымбат планшет табыстады. Биыл оқу жылы онлайн оқытудан басталатындықтан техника аса қажет дейді сыйлық табыс еткендер. Одан бөлек тағы кімдер оқуға керек заттарға қарық болды? Жадыра Омар жан айтсын. Алматыда республикалық мектепке жол акциясы басталды. Шара жыл сайын 1 тамыз бен 30 қыркүйек аралығында өтеді. Қайырымдылық шараның басты мақсаты аз қамтылған көп балалы отбасылар, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға жаңа оқу жылына дайындыққа көмектесу. Бүгін металл өнімдерін өндіруге арналған шикізатты шығаратын зауыт игі іс жасады. Олар осында 200 отбасыға планшет және оқуға қажетті керек-жарақ толы сөмкені табыстады. Сыйлықты алып кетуге ата-аналары келді. Также мы оказываем поддержку и многодетным семьям. Біз жыл сайын жағдайы төмен көп балалы отбасылар, жалғыз басты аналарға көмектесеміз. Мәселен, Түрксіб ауданында көмекке мұқтаж 2500-нан аса жанұя бар. Биыл қолдан келгенше 500-ден аса балаға көмек көрсетіледі. Пандемияға байланысты мектептер сабақты қашықтан оқиды. Сондықтан бастығы жетінің бірі бұл планшет, компьютер, веб-камера деп ойлаймыз. Сондай-ақ 1000-ға жуық жұмысшысы бар зауыттың 100-ден аса қызметкері көп бала бағып отырғандар. Кәсіпорын басшылығы жұмысшыларына да акция аясында жәрдемдеспек. Мәселен, көп балалы ана Жаннар Найзағараеваның 4 баласы бірдей мектепке барады. Келіншек сабақ уақыты әртүрлі өтетін балаларына техниканы қалай жеткіземін деп басы қатып жүрген екен. Биыл онлайн сабақ болғаннан кейін басшылығымыз бізге планшет, компьютер береміз деп отыр, көмектесеміз деп отыр. Көп-көп рахмет, алғысымды білдіремін. Я 4 балам бірдей оқиды. Сол осы онлайн сабағына қарсы басшылығымыз бізге көмектесеміз деп отыр. Рахмет. Жуық арада партияластар бірігіп, тағы да отбасыларға көмектесуді көздеп отыр. Игі шара жалғасын табады. Жадыра Омаржан, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы, онымен әріптесім Диас Махамбетов таныстырады. Тізгін өзіңде.